мемлекет басшысының халыққа арнаған жолдауындағы жаңа реформаларды жүйелі жүзеге асыру үшін халық пен билік арасына сенімді диалог қажет президент жанындағы ұлттық қоғамдық кеңес мүшелері осылай дейді тың бастамалардың қай қайсысы да маңызды тек жүйелі жоспардыға жететеді мысалы онлайн петициясы бойынша өте маңызды бастама өте маңызды тақырып көптен бері айтылып жүр әртүрлі қоғамдық алаңдарда көтеріліп жүр бірақ ол қалай іс жүз, жүзінде асу керек бұл жерде мемлекеттік органдар мен қоғам өкілдері тарапынан ортақ бір көзқарасты қалыптастыру керек қандай платформалық жүзеге асырылатын болады қандай шектеулер болады немесе қандай жаңа қосымша тетіктер болады